Армысыздар, бүгін бізде қонақта Қазақ тағамтану академиясының президенті Төрегелді Шарманов мырза. Қош келдіңіз. Сіз ұзақ жылдар бойы осы тағамтану академиясының президентісіз. Өзіңіз басқарып жүрсіз, өзіңіз құрдыңыз деп те айтуға болады. Жалпы осы аралықта қандай жұмыстар, игі жұмыстар атқардыңыздар? Ол кезеңімен айтсақ, ол бұдан 45 жыл бұрын бұл ұжым халықтың кәдімгі қалау қалуы кез кездегі әртүрлі болып жатқан түсініксіз жағдайлар көп болып кетті. Соның әсерінен соған бір жағынан анық қанығын жеткізіп түсіндіру керек халыққа, екінші өзіміздің жұмысымыздың қай бағытта баратындығын белгілеп алу керек, сұраныс қандай екенін анықтау керек. Сонымен ұзақ өмірдің жолында ғылыми бағыт әжептәуір деңгейге көтерілді. Енді оның себебі сапасын, азық түліктің алғашқы кезде жетіспеушілік заманында болды. Қолына не түседі, не арзан, соны алатын жағдайға келді. Кейінірек азық түлік дегеннің өзі бүкіл, мысалы, дүкен болмасын бар бағытта көбейіп кетті. Бірінші жыл жетіспеушілік болса, екінші жыл өте керемет, кәдімгі аласапыран көптеген адамдардың осынып жатқан, көптеген мемлекеттерден келіп жатқан азық түліктердің арасынан адасып қалатындай жағдайға келді. Оның барлығын пайдалы деп айтып, өздеріңе қолын жеткенін ала бер деп айтуға да болатын, мысалы, жаман болды. Бірақ оған олай деп айтуға біздің бағытымыз халыққа ол жақсылық болып тимеуі мүмкін. Өйткені ол не болса соны ала берсе, оның ішінде денсаулыққа пайдасы бар әлде жоқ, оның анық қанығын айта алмайды. Адам өзі таңдаса, не болса соны алып пайдалана беруі мүмкін. Ол өте қиын бағыт болып саналады. Сондықтан да біз бұны ғылыми жолмен дәлелдеп, тағамның мына түрі, мысалы, мынандай өскен, мынандай тағамдар пайдалы деп айтатын жағдайға келдік біз. Сондықтан да халық адасып қалмас үшін, тұтынушылар, соларға біз кәдімгідей ғылыми жолмен дәлелденген денсаулыққа пайдалы тағамдарды оның жасына қарап, балаға бір бөлек, мысалы, үлкейген адамға бір бөлек, оның мысалы қоректік зат, мысалы жасқа келгенде әртүрлі ұғымдар туады. Соны біз ғылыми жолмен дәлелдеп көрсетіп, мынау тағам дұрыс, сенің жасыңда осы тағамды пайдаланған жақсы. Ал мысалы екіқабат әйелдерге, жаңа туған балалардың қорек беретіндей оларға тағам тағы да әр бөлек. Соның барлығын ғылыми жолменен дәлелдеп білгеннен кейін біз ұсынамыз, мынандай тағамды ішсең пайдалы, мынау іштегі балаға мынандай, ал бүгін туған балаға, ертең емшектегі баланың қоректігі дұрыс болу үшін біз осыны айтамыз. Әрман қарата баланы туғаннан кейін үш айға жете жетпестен емшектен айырып алады, мысалы бала. Осы күнге шейін солар көп, өйткені үйде еңбек ететін адам жоқ болуы мүмкін. Балаға табыс тауып беру керек, ол аспаннан түсе қалмайды, барлығы да еңбекпен келеді. Ал емшектегі бала оны білмейді. Емшектегі балаға қоректену керек, ол өсу керек, ол ауырмау керек. Мысалы аурушаң болады жас балалар, жаңа туған. Инфекциялық аурулар мысалы келіп тиіп кетсе, әлсіз балаға қорек жоқ, қиындық кешіп жатқан баланың тағамы бұл жағынан мысалы соған пайдасын тигізетін, жаңағы ауруды шектеп тастайтын, мысалы өсіп өнуіне жақсы әсер ететін тамақтарды біз ғылыми жолмен дәлелдеп түсіндіріп айту керек. Ол біздің міндетіміз. Оны түсінбей қалатындар көп. Сіздерге енді құлақ асып жатқандар бар ма? Назар аудара болсын. Олар әдейілеп келеді. Онда көп біздің алғашқы кездерде біздің айтуымызбен орындап, біздің айтуымызды түсінбей қалып барса, соны түсінсе қайта-қайта келеді. Біз осының анық қанығын, дәлелін ғылыми жолмен, осы жол пайдалы ма, біз қалай тамақтандырамыз, қалай деген ұғым біз көп тарттық. Газетте, баспасөз арнасында, телевидениеда, радиомен көбірек шығып айтып жүрдік. Өйткені халықты бұл жағынан ағарту, білімін жасау, тағам жөндеу ол біздің негізгі міндетіміз. Өйткені біз осы саланың маманы болғандықтан бұл мамандар, мысалы, мамандық жолмен қате айтпау керек, пайдалы жағын көрсету керек. Кейбіреулер біздің атымызды жалғанып, тіпті бұдан білімі жоқтардың өздері де кейде біздің айтқанымызды өздерінің тарапынан бас көз жоқ айтып салатындар бар. Оны қай аудиторияда, қай жерде айту керек, кімге арналу керек, осының барлығын біз іріктеп, ол бұл мәселе жөнінен қадүгідей
таза дүзүү жолун көрсөтүп айтуубуз керек. Ол биздин миндетибиз. Казыркы таңда тутунуучулар өз укугун биле ме сиздин оюңузча? Көпчүлүк билет, көпчүлүктөр билмейди калуу мүмкүн. Бул маселе жөнүнөн казыр мисалы айтуу калай болсо сол баланын өсүү керек. Өз бетимен мисалы бир кайдагы бирөөлөрдүн суусу менен пайдаланып содон барып үлкөн ауруга шалдыгып аткандар да көп. Мисалы өз бетимен иштемен тыңдамай кететин дүйнөлөр. Onun barlığını bilemiz. Sonuçta onların gözlerini aşı görürük. Bunları tağam deysenler siyan bulatındı. Ülken adamlar, aytu bir korrektik jağı jaksıken deyip, mayıl tamakı basıp etetin jendir bulat. Mayıl tamakı ülken adamlarga ülken ziyandık var mısalı. Tek kana sol basım bırak bulatın bolsa. Biz mayıl tamakı ülken adamların gözüne çalıp tağamının energetik konun 100% deyip alıp varsak, sonun 30%'nin töngüreğinde gana bulur mayıl tağamlar. Алмына балке көмүр кышкылды бар тагамдар. Ол 50-60 пен арасында. Ал тек гана белок биз агуузду тагамдар. Агуузун ичинде 3-тен 2 бөлүгү, мисалы 11% болатын болсо, 13% болсо, сонун 3-тен 2 бөлүгү миндеттүү түрдө мисалы азык-түлүктүн алдыга малдын эти, малдын сүтү мисалы сондай кадуга өсүмдүк май, өсүмдүктүн коректенүү, нан менен коректенүү ол да онун ичинде белоктун жалпы агуздун салмагы 4-5%дан ашпайт. А этте, сүттө, этте мисалы карасаң онда 11-13%га чейин барат. Энди эл арасында айтат, мисалы койдун эти өтө ауыр дейт агзага. Жок, олун казакта эстеден калган угум бар. Бүттү, мен эле кылымы жол менен дәл келетін мысалы таңғы есті етті мысалы өзің же дейді, түскі тамақты досыңмен бөліп же дейді, кешкі тамақты жауыңа бер деп айтады мысалы кей уақыттарда. Оның бір жағы шындығы да бар, бірақ дегенменен де 3-тен 1 бөлігі міндетті түрде тағамның жалпы калориясының. Ол мысалы малдың ет арқылы келіп көріп, сүт арқылы келетін тағамдар. Оның ағуызы тек сол негизде калса солго да пайдалуу деп саналат. Сондуктан да буга мукият карау керек. Калорияны айтуу ат жөн жок. Тоя жесең болот деп. Мисалы 1 килограмм нан менен башка тамак ичпейт. Мисалы соң менен той болго болот. Онун пайда зыяндыгын көпчүлүк түшүнбөйт. Онун көпчүлүк жагы мисалы көмүртегиде аркылуу келетин дүйнө. Ал нандагы коректик жагынан караганда 4-5%дан ашпайт. Одан сыйган тийиштүү бөлүмдө агуузду ала алмайсың мисалы жагдайлар. Ону малдын эти аркылуу, малдын сүтү аркылуу гана келетин дүйнө. Казактын улуттук тагамдары жайында эмне айтасыз? Улуттук тагамдын көбүнесе биз казактын өзүнүн баягыдан эртедеги замандан келаткан салты бар, сонун биз устагыбыз керек. Улуттук касиетибиз сууган байланыштуу деп, ал жай сөз. Оган байланыштуу эмес. Ол ким болсун? Бирок оонун тийиштүү мөлчөрү бар мисалы. Малдын сүтү менен малдын эти аркылуу келетин мисалы агууздар, малдын этинин майынан карастырылатын болду. Онун да өзүнүн эрекше оруну бар. Өсүмдүк майы өз орунда. Бирок 3-тен 1 бөлүгү майдын миндеттүү түрдө мисалы өсүмдүк майынан түшүү керек. Жалпы тек малдын майынан гана пайдаланып деген ол дұрыс болмайды. Өйткени онда поли каныкпаган кәдүгі май кышкылы болот. Төрөгелді атамыз не тутунат? Сіз күнделікті өзіңіздің рационыңызды айтсаңыз. Мен тутунатым, мен енді оны мен былай деп есептеп қарап отырмаймын дастарханда. Дастарханда біздің жан жақты, өйткені мендай мүмкіншілігім бар, іздеп жүре алмаймын. Мысалы, малдың еті дейтін болса, мен әйтеуір жылқының етін пайдаланамын. Үйде де соған үйренемін. Өйткені неге жылқының еті? Қойдың етінен гөрі. Жаңа сұрақ қойдым. Ол ас қорытуда өте жеңіл. 3 есе жылдамдық берен жылқының еті адамға сіңуі. Пайдасы сол жағдайда көрінеді. Жеңіл тартылады мысалы. Ал айтады ғой, әсесе қойдың еті ауыр деп, ол шын мәнісінде де ауыр. Сиырдың еті оған таяу ауыр. Ал сондықтан да тез қорыту, пайдасы жағынан адамға, ағзамына жақсы сіңімді жағына алып барсаң, кәдімгі жылқының етіне жетпейді ешқайсысы. Жылқының еті жоғары деңгейде тұрады деңгейде. Сондықтан мен мысалы қойдың етін аса жақсы деп санамаймын. Әлеуде бір жақ, кей уақытта жаңа сойған қойдың етінен қуырдақ жеп, бір рет 2 айда, 3 айда бір рет сол қуырдақ жесем, соның өзі былай жетеді мен үшін. Қымыз бен шұбат жайында не айтасыз? Зияны бар ма олардың? Өте пайдалы. Мысалы қымызды, шұбатты
сосын сау мал. Мысалы, барлық адам қымыз іше бермейді. Қымыздың өзінің стандартын жасау өте қиын. Мысалы, екі қатар бір жерде тұрып, мысалы, бие сауы батса, екеуінің қымыз екі бөлек, мысалы. Қоректенетін, мысалы, сырттағы жайылымның өзі бір жерде болғанменен, әркім әртүрлі көрсетеді, сондықтан қымыздың стандартын жасау өте қиын. Мысалы, бие сауғаннан кейін жарты сағаттан кейін аши бастайды. Оны ұстап тұру өте қиын. Оған шейін лефильник құрғату арқылы ғана сақтап қалуға болады. Оны бір жылдан кейін де жаңағы су қосып өзінің бәз баяғы орнына келтіретіндей болу керек. Бірақ солай лефильдік жолмен кәдімгідей қойылған, құрғатылған сүт жан жақты бәрін сақтап қасиет деген ол жай сөз. Міндетті түрде лефильдік сушкада жаңағы құрғатқан уақыттарда температураның әсерінен мысалы көп пайдалы жақтарлар өліп қалуы мүмкін мысалы. Мысалы аскорбин қышқылы болады өзінің негізінде. Одан кейін мысалы ақуыздың кейбір көріністері, оның бәрінде де бір өзгерістер болады. Оған біз сеніп құрғатты, содан кейін бір жылдан кейін ішсең сол қалпымен сақталады деген ол жай сөз. Қазір шетелден келетін өнімдер өте көп. Бұл енді біз өзімізде барлығы да шетет, өзіміздің мысалы өріп жатқан қой менен өсіп жатқан түрлі тағамдарды далада сол арқылы пайдаланды деп әрине ол бір жағынан арман дұрыс, мысалы ол тілек дұрыс, бірақ ол жете бермейді әркімге. Сондықтан да міндетті түрде мемлекеттен келетін сол сияқты дәрілер, тағамдар. Оны біз пайдаланба деп айта алмаймыз. Бірақ мысалы транспортпенен біраз жерді жүріп, содан кейін сақталғанның қадір қасиет төмендей береді. Өзіңді өсіп жатқан жерден сол алдында алып, содан жасаған нан оның дәмі де бөлек, оның пайдасы да бөлек былай қарағанда. Анау алыс жақтан келіп бірнеше бір тәулік асып, ай асып келгенде оның құны да төмендейді мысалы. Нанды аз тұтыну керек дейді кейбір ғалымдар, дұрыс па? Нанды көп жеуге болмайды. Нанды кей уақыттарда мысалы нан өндіреді. Бидайды өсіреді көп. Жан басына мысалы Америкада мысалы бір тоннаға есептелінеді пайда. Ол қайда? Бір тонна кім жей береді мысалы қарағанмақтарды? Олай емес, ол ет қайналдырады, сүт қайналдырады, малдың тамағы келеді. Ал қарасаң жыл тәулігінде мысалы 200 килограмм мысалы бидай тағы тағы өнімдерді сол көлемде ғана. Ал Америкада жыл бойында өсіретін пайдаланатын тағамның бір тоннаға шейін лайықталады мысалы 200 емес. Оны бәрін жемейді. Оны етке айналдырады, сүтке айналдырады. Малдың қорегі сол арқылы келіп жетеді мысалы. Мысалы жан басында бір тонна өндіреді дегенді ойлап қалады. Оны бәрін жей бермейді. Олай емес. Бар болғаны мысалы өркениетті елдерде жан басына шаққанда бір тоннан 200 килограмм жыл өнімі пайдаланады. Қалғандары малды өнім арқылы келеді. Ал ет жемейтін, мүлде ет жемейтін вегетариандар жайында не айтасыз? Ол бір жағы үйренген, бір жағы оның ағзамы мысалы соны тілеп отырады. Адам мынаны сен үйт, вегетариандар жолмен жүр деп ешкім айта алмайды. Ол дұрыс емес ол айту деген. Мен мысалы 90-ға кетіп бара жатырмын. Мен вегетарианды ұстаған емеспін өмірімде. Өзімнің қазақтың бәз баяғы қалпыменен етті жегенді жақсы көріп отырамын мысалы. Сүттің майды жейім кәдімгідей одан ештеңеден қорықпай нан аз көлемде пайдаланады мысалы әртүрлі тағам түрлі түрлерімен пайдаланады мысалы менің өзім бәз бірақ қайпым қалып сақталған мен жалпы көлемі сан жағынан алуға төмендейді өйткені менің ағзамда жасыма байланысты қоректік мәні бар тағамдардың калория жағынан баяғы мен 30 жастағы 40 жастағы калорияны пайдалану деген зияннан басқа пайда келмейді менің жейтін тағамның калориясы әрине төмен болу керек. Барған сайын, мысалы 90 деген адамды 40 жастағы азаматтың тамағымен сондай көлемде сен энергияны пайдалан десем, жанынан басқа пайдасы келмейді. Менің жейтін тағамның көлемі әрине міндетті түрде аз болады. Өйткені менің жасыма лайықты, сосын жүріс тұрмын, сенде жүгіріп жүресіңдер, жұмыс істейсіңдер. Ал мен көп қимылдамаймын. Соған лайықты маған аса қажетті ас. Көп тамақ жеудің. Баяғы осылай қалып тестау деп өмір баққи соны ұстауға болмайды. Енді елімізде көптеген ауруға шалдыққан адамдар бар мысалға. Қант диабеті немесе ісік аурулары. Оларға қандай тағам жеген дұрыс? Мысалы, қант диабетін адам өзі жасап алады көбінесе. Тәтті дегенді ойламай, асын үсін мысалы тәтті тамақтар жіберді. Ол анау
Асқортатын өзінің безі бар, әсесі қан тағамдарын пайланады. Оларға үлкен салмақ түседі, оны үгір алмайды. Сондықтан да бұның кейуақтарда соның көп пайлауының әсерінен көп шығын қосырағаны кейін ол тоқтап қалады, мысалы, өте қиын жағдайға. Сондықтан қан диабеті деген сөз жаңағы қан қорытатын бездердің жұмысының әлсірегеніне байланысты, не жоғалып кетуіне байланысты, сондықтан да, мысалы, қант диабетін ұшырайды, өйткені оны қорыта алмайды. Сондықтан да қант көп түссе, ол диабет қалып барады, белгілі. Сондықтан да шама келсе, мысалы, қантты көп пайдаланып, тәттіге әуес болудың қажет аз. Қазығады емес, ол зиян. Сондықтан да шама келсе шектеп отыру керек. Өйткені сен байқамай қаласың, қай уақытта сен қант диабетімен ауырғаныңды. Қант диабет дейтін бір айналса, одан құтылу деген қиын. Кей уақыттарда мүмкін емес құтылу. Сондықтан сен өмір бақи ауыр болып қалуың да мүмкін. Қазір айтып жатыр ғой медиктер, мысалы, кейін жақсы әдістермен жеңіп алуға болады, оны жазып алуға болады деп. Оның солай болуы да бар, бірақ түгел халық олай болады деп есептейді. Шама келгенше сол өздерінің ұстайтын тағамды, ас қорытудағы дәстүрлеріңді мықтап ұстаңдар. Асып төгіп кетпей, тәттіге әсер ол жақсы екен деп оған үйір болу жақсы емес. Тәтті шектеп отыру. Шама келгенше қантты аз жеу керек. Мен үшін бойынша вообще қантты пайдаланбау керек. Қант өте зиян, өте қауіпті нәрсе. Рахмет сізге.